Енді несиесін 90 күн төлемеген азаматтарға кредит берілмейді. Өйткені халықтың банк алдындағы берешегі 19 триллион теңгеден асып кетті. 8,5 миллион адам қарызға белшеден батқан. Әсіресе микроқаржы ұйымдарынан ақша алып төлемей жүрген жас көп. Дені студенттер. Олардың мәселесін шешу үшін онлайн несие беретін компаниялар жабылуы мүмкін. Мәжіліс депутаттары бүгін кредит беруге қатысты заң жобасын талқылады. Елімізде 1 600 000 адам несиесін өтей алмай жүр. Олардың банк алдындағы берешегі 1,7 триллион теңге. Жұрт қарызға неге сонша құнығып алды? Әуелі шарасыздықтан дейді көбі. Бірақ қақпанын қалтаңа салып беретін банктың пайызын кім есептеп жатыр? Айызы қанғанша ақшасын екі еселеп суырып алатын қаржы ұйымдарына енді талап күшейеді. Банктер азаматтың қарызы 5 миллион теңгеден аспаса ғана кредит рәсімдей алады. Ал жастардың банктен ақша алуы тіпті қиындай түседі. Қазір 18-21 жас аралығындағы 480 мың азаматтың берешегі бар. Енді студент несие алатын болса, оның ай сайынғы табысының 50% оны өтей алуы керек. Мемлекет басшысы өзінің 23 жылғы 1 қыркүйектегі халық жолдауында халықтың шамадан тыс кредит алуын азайту жөнінде шаралар қабылдауды тапсырды. Мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру аясында өткен жылдың 20 қазанда мемлекеттік органдардың, қаржы ұйымдардың, тәуелсіз сарапшылар мен қоғам белсенділерінің қатысуымен халықтың шамадан тыс кредит алу мәселелері бойынша парламенттік тыңдау өткен болатын. Тұрмыстық тығырықтан құтқарар тетік кредит. Жұрт осылай дейді де айлықтан айлыққа жеткенше қосымша микронесиеге бас сұғады. Әсіресе соңғы 2 жылда онлайн ақша алатындардың саны екесе өскен. Сұраныс көп болған сайын олардың саны да артып жатыр. Қазір 60 компания бар. Депутаттар ақшаны бергенше барым дейтін, қайтарып алғанша жанын жейтін мұндай орындарды түп тамырымен жоюды ұсынып отыр. Қазіргі уақытта онлайн микрокредит секторында 227 мың адам проблемалық кредиттері бар. Бұл бүкіл микроқаржы ұйымының секторының проблемалық қарыз алушыларының санынан 80% құрайды. Сол себептен ол өте жоғары. Қарыз төленбесе коллекторлық компанияға өтет. Қазір 890 мың тұрғынның мәселесі осы агенттікке берілген. Депутаттар мұның дұрыс емес екенін айтады. 2 жылдан кейін ғана өткізілуі тиіс деп санайды. Коллекторларға қарапайым азаматтардың яки физлицолардың қарызын банктегі және микроқаржы ұйымдарында қарызын сатпау керек деген норма енгізіп едім, бірақ сіздің агенттіктің қызметкерлері бұған жата жастана қарсы болып жатыр. Коллекторлардың қызметін қалай жүзеге асатынын білеміз. Біздің елімізде 184 коллекторлық агенттік бар екен. Соның 3/3 кредитті мынау қаржылық ұйымдардан сатып алмай жұмыс істейді. Бұған дейін несиесін төлей алмай жүргендер банкроттыққа өтініш тастай алатыны туралы айтылған. Содан бері 84 мың өтініш түсті. 9,5 мың азаматқа қатысты шешім шықты. Олардың қарызы 19 миллиард теңге. Енді бұл рәсім бұрынғыдан да жеңілдейді. Большая часть граждан получила отказ именно по банкроттық бойынша өтініші кері қайтқандардың көбі құжаттарды дұрыс өткізбейді. Қазір өтініш тапсыру жолын жеңілдетіп жатырмыз. Онлайн қабылдаймыз. Біз үшін тұрғындарға қолайлы жағдай жасау маңызды. Сондай-ақ жаңа заң жобасы негізінде бүкіл кредит бойынша дау жанжалды коллекторлық компания емес банк омбудсмені реттеуге міндетті. Демек көп замай күн түн демей хабарласып намысқа тиетін әлгі коллекторлардың қысымынан құтылуымыз мүмкін. Аружан Задабек, Ернұр Қалелов, Нұржан Махмутов, Астана Таймс.